егер де дизель машинелердің моторды суытатын желдеткіш дұрыс айналмай қалса, ыстықты дұрыс сормай машинені қыза бастаса, оны желдеткішті қалай жөндеуді қазір мен сіздерге көрсетемін. Құрметті достар, мына желдеткіштің алдында тұрған машинені суытатын термомуфта істен шықса, мынаны шешіп алып, мынаны ең бірінші мына шуруптарын шешу өте қиын, өйткені жапондар оның бәрін мына үштерін краскілеп қоя ма, жоқ герметик жағып қоя ма, соны өте ағыту өте қиын. Соны енді қарын кетіре алмай ағытып аласыздар. Одан кейін мынаны тіреп тұрып кішкене соғып ашасыздар. Құрметті достар, міне екіге ашқан кезде маңызы толған май. Бұл енді ескіргеннен кейін бұл майдың құрамы кетеді. Негізі бұл былай жабық тұрған кезде мына жерде вентилятор бар. 90 градусқа дейін мынау олай өзі бөлек айналады. Мынау вентилятор да айналады, бірақ қалып қалады. Одан машина қызған кезде, мына 90-ға барған кезде мынаның ішіндегі май қоюланады да мына қысылады. Соң қысылғаннан кейін мынау бөлек емес, бірге айнала бастайды. Сондықтан машина қызбайды, жел қатқыш ыстық ауаны тез сорады. Одан машина суи бастаған кезде, машинаның мотор суи бастаған кезде мынау қайтадан ішіндегі май сұйықталады да мынау тағы қалып қала бастайды. Айналып тұрады, бір ақырын мынау бөлек айналады. Ал енді мына уақыт өте, мынаның ішінде майдың құрамы кеткен кезде ол қоюланбай мынаумен бірге істемей қалады. Қоюланған кезде мынау бірге істеу керек, мынау былай айналу керек. Олай істемей қалады, сондықтан машина қызады. Сондықтан біз не істейміз? Мынаны ағытып, шешіп, енді мына сальникті салсаңыздар да болады, салмасаңыздар да болады. Бұл енді бұл ана ішіндегі май ағып кетпеу үшін жасалған дүние ғой. Енді тұрғаннан кейін тұра берсін. Біз мынандай ескі камерадан резеңке, мынандай резеңке кесіп аламыз тура мынаның көлемімен. Сол мынаның ішіне саламыз, одан кейін міне мына жерде терең тесігі барларға міне мынау бұралады. А мына шығып тұрғандарға міне былай кигіземіз. Мынаған жаңағы вентилятор айналады, бұралады. Содан кейін мынаны қайтадан мынаны бұрап тартамыз. Құрметті достар, сәңгі міне бізде мыналар ағытылып кетпеу үшін қатты айналғаннан мына герметикпен мынаның үштеріне жағып алып отырғызып бұраймыз, қатырақ тартылу үшін. Құрметті достар, міне мынаның бәрін тарттық, соның арқасында мына резеңкенің арқасында қысылды. Міне қараңыздар, мынан бұрау деген мүмкін емес. Бұл енді мотордың оборотымен бірге айналады. Сондықтан мына бірге айналғаннан кейін ыстық желді тез соратты,
Мәшіне қызбайды. Бұл жаздың күнге өте керемет тамаша. Ал енді бірақ бұл осылай бірге айналғаннан кейін бұл қыстың күні мәшіне қызбай қойды. Сондықтан енді мәшінен алдын кардонмен киізбен жауып тастасаңыздар болады. Не болмаса, мынаны шешіп қойып, жаңасын алып талып қоясыз, салып, қыста, қыстың күні. А жазда қайтадан нан салып аласыздар. Мынау жазға өте рақат. Мәшіне моторы қызбайды. Енді қыста нан ауыстырам дейсіздер ма? Жоқ. Құралдын қалың қағазбен, киізбен қымтап қойып жүре берем де сіздер. Енді қалауларыңыз сіздерге. Мен сіздерге осын жөндеуін көрсеттім. Пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Баға беріп. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар. Бәріңізге саулық тілеймін. Құрметті достар, мына вискамунт муфта деп атайды, мынаның ішінде тұрған. Міне. Термомуфта дейді. Сол істейтін істемейтін тексеру үшін мынаның қанатынан былай қарай жіңішке жіппен байлап қоясыздар. Алдымен мәшіне от алдырасыздар, мәшіне қызады. Мәшіне қызғаннан кейін өшіресіздер. Өшіресіздерді мына жерден былай, мына жерден былай жіппен тартып қоясыздар. Мен бұны жасаған кезде басында көрсетуді ұмытып кеттім. Сен мәшіне от алдырасыздар. Егер де мына вискамуфта жұмыс жасайтын болса, бұның ішінде гель, май. Онда мына жіпті үзіп кетеді. Жаңа бір балақ қойғаныңызды. Ал мынау істемейтін болса, онда мынау айналмай тоқтап қалады. Мотор отап тұрып, бірақ мынау айналмай қалады. Содан білесіздер, анау істейтін істемейтін. Ал істемейтін жағдай болса, мен жасап көрсеткен жасайсыздар. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.